Шымкент эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасы бойынша қызыл аймаққа енді. Жаңа жылдан бері жұқпалы аурулар ауруханасына келіп түскен науқастардың саны күрт артқан. Ақ халаттылардың айтуынша күніне 100-ге жуық адам індет жұқтырып емханаға жатқызылуда. Ал бұл өткен аймен салыстырғанда 5 есе көп. Оның басым бөлігі жүкті әйелдер екен. Жаңа жылға дейін бізде алдыңғы коронавирус ауруын басып, жеңіп, мысалы, ауруханамызда шамамен 30-40 науқас қалған болса, жаңа жылдан кейінгі болған күрт өсімге байланысты, бүгінгі таңға 142 науқас жатыр. Оның 62-сі жүкті әйелді, 3-і жүктіліктен босанған әйел. Қазіргі таңда ауруханада 12 науқас жансақтау бөлімінде жатыр. Жаңа жыл басталғалы 10 күннің ішінде бір адам коронавирустан қайтыс болған. Дәрігерлер ауруын асқындырып емханаға келіп жатқандардың дені екпе алмағандар екенін айтады. Сонымен қатар Қазақстан аумағында жақында ғана тіркелген омикрон штамы біздің аумаққа да қауіп төндіріп тұр. Сондықтан мамандар ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздеуге шақырады. Омикрон штамын өздеріңіз білесіздер, бұқаралық ақпарат орталықтарының таратуынан Қазақстан мемлекетіне, өзіміздің мемлекетімізге омикрон штамы келді деп тіркелген. Біз бүгінгі таңға таралып жатқан науқастардың клиникалық ағымы омикрон штамына келеді. Оны қосымша болашақта толықтай микробиологиялық тексерістен кейін толықтай ол жауапты береміз деп ойлаймын.